Тарызда зағип және компьютер үйірмесі бойынша дәріс алған көру қабілеті нашар оқырмандар арасында кедергісіз келешек атты байқау өтті. Әлемді тану, ақпарат алу және бөлісу үшін бүгінгі таңда ақпараттық технологияның рөлі аса жоғары. Осы технологияларды еркін меңгерту мақсатында арнайы кітапхана 2022 жылдан бастап зағип және компьютер үйірмесін жүргізіп келеді. Аталған байқау осы жұмыстардың нәтижесі деуге болады. Байқаудың мақсаты көз мүгедектерін қоғамда белсенді оңалту және бейімдеу. Зағип оқырмандардың компьютерлік сауаттылығын арттыру. Көз мүгедектер арасында жаңа инновациялық технологияларды кеңінен насихаттау. Көз көру қабілеті бұзылған адамдар арасынан оқырмандарды кітапханаға тарту. Мүмкіндігі шектеулі жандардың өмір сүру сапасын арттырып, компьютерде толығымен жұмыс істеуді үйрету және кәсіби деңгейге жетуге көмектесу. Сондай-ақ ұялы телефондардың зағип жандарға арналған платформалармен толық таныстыру болып отыр. Бүгінгі байқау екінші рет өткізіп отыр. Бірінші байқауымыз 2022 жылдың қараша айында өтті. Екінші байқауымыз бүгін өтіп отыр. Екі байқаудың айырмашылығы біріншісі тек қана компьютерлік сұрақтар болған. Өйткені біз ол байқауға дейін телефонды iOS Android бағдарламасын үйреніп үлгермедік. Сол үшін тек қана компьютерлік сұрақтар болды. Ал бүгінгі байқауымызда үш платформаны айтып өттім: Windows, iOS, Android. Жүргізілген сабақтар нәтижесінде біліктілік танытқан 4 білім алушы финалдық кезеңге іріктеліп, сайыс ережесіне сәйкес 3 кезеңмен өздерінің бағын сынады. Бекітілген қазылар алқасы барлық қатысушылардың жауаптарын қарап, жүлделі орындарды анықтады. Нәтижесінде бірінші орында Байбосын Айзере, екінші орында Байболов Асқат иеленсе, үшінші орында Әмірбек Мәншік өз қан жыласына байлады. Ал қалған қатысушылар ынталандыру сыйлығына ие болды. Бүгін мен кедергісіз келешек атты байқауға қатысамын. Бұл үйірмеден мен компьютерді, ұялы телефонды пайдалануды үйрендім. Мен көп оқушылардың арасында іріктеліп алындым. Компьютерді үйреткен, телефонды қолдануды үйреткен Ербол ағайға алғысымды білдіремін. Байқау соңында дәстүрлі түрде арнайы кітапханада 2024 жылы шығарылған нүктелі бедерлі харпіндегі жергілікті ақын жазушылар мен мерейтой иелерінің бірқатар әдеби кітаптары нөмірі 2 арнайы болашақ мектеп интернатына тарту етілді. Наргиза Төреқұл, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, Шетшет Ньюс.